Халықаралық әділ сөз бостандығын қорғау қоры түсіндіреді. Егер жолданған сауалға жауап бермесе, не істеу керек? Сауал қоймасаң, жауап ала алмайсың. Сұрау салу жазбаша немесе ауызша болуы мүмкін. Жолданған сауалға жауап 7 күн ішінде берілуі тиіс. Бұл мерзімді тек бір рет 15 күннен аспайтын уақытқа және бақ туралы заңда нақты көрсетілген себептерге байланысты ұзартуға болады. Егер сіздің сұрауыңыз ресми хабарламаға қатысты болса, олар 2 күнде жауап беруі керек. Егер тиісті мерзімде мемлекеттік органнан жауап алынбаса, мемлекеттік орган мен оның қызметшілерінің заңсыз әрекеттеріне шағым жазыңыз. Мұнда бақ туралы заңға және әкімшілік кодексіне өзгерістер ғана көмектеседі. Бұған белсенді түрде атсалысу қажет. Журналистің ақпаратты іздеуге, оны заңды жолдармен табуға, оны таратуға құқығы бар. Егер де журналист заңдарды білмесе, оның құқығы үнемі бұзылып тұрады. Заңға сілтеме видеодан кейінгі пікірде.